Мне стыдно, как матери троих детей. Мен шпаланың анасы ретінде сол күні полиция департаментінде өзім сияқты аналардың, балалар мен зейнеткерлердің отырғанына қатты ұялдым. Сайлау болмай жатып, қудалап, 10-15 тәулікке қамап, жазалап жатыр. Ал сайлаудан кейін не болмақ? Көп балалы аналар тіпті барып, көмек сұраудан да сескенетін болды. Мен мұның барлығын өз басымнан өткеріп жүрмін. Мені үнемі біреулер аңдитынын сеземін. Менің телефонымды тартып алды, байланыссыз қалдым. Мен мұндай сайлауды жек көрем және байкот жариялайтын шығармын. Я презираю такие выборы. И я думаю, что я им буду объявлять бойкот.